керемет, я қатысушылар. Той артынан той, осылай, күнде осындай эфир болса ғой шіркіне, той жасап. Негізі, маусым жаман басталған жоқ. Кәдімгідей апта сайын той болып жатыр, е? Және осыны жалғастырып кетейік. Жарай ма? Ерасыл, Ағерке, Нұрлан, Жаңылхан. Ойбай, Нұрлан, мына тарапқа қашып кетіпті ғой. Қызды тастап қалай қашып кеттің сен? А? Мен сені ана жақтан іздеп жатсам. Жоқ, тастаған жоқпын, кел деп шақырам, үлгермей қалды. Келесі жарнамада қасыма кеп отырады. А, сен Жаңылхан барасың ба қасына? Иә, деп қояды. Иә, бұйырса жарнамада ендеше ауысатын боларсың. Қазір өзіміздің тікелей міндетімізге көшейік. Ол үшін ортаға Мадина өзің шақырам. Келе ғой. Жайғаса ғой, Мадина. Қалың қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Шүкір, көңіл күй орнында. Әділдің қалы қалай? Әділ жақсы, иә. Сөйлесіп тұрамыз, кездесіп тұрамыз. Сағындың ба? Иә. Сағынсаң, шақырып алайық. Әділ, келіңіз. Сәлеметсіз бе, Әділ? Қош келдіңіз студиямызға. Сәлеметсіздер ме? Қалыңыз қалай? Жақсы ма бәрі? Жақсы, керемет бәрі, иә. Кездесулер қалай болып жатыр? Жақсы, жақсы. Немен қуантасыздар бізді? Айта беріңіздер. Кеше сол Мадинамен досымның әйелінің туған күніне барғанбыз. Мадинаны өзіңіздің достарыңызбен таныстырып жүрмін дейсіз ғой. Иә, иә, иә. Керемет. Ең жақын деген достармен бәрімен таныстырып, сол негізінде. Иә, кеше кездескен болатынбыз. Кішкене мен өзім кешірек барып қалдым. Бірақ мені күтіп отырған, айтады, бізді күтіп отыр, тезірек бол деген сияқты. Бардық, негізі оған дейін бұлай бөлек-бөлек көріп жүрген дос ұлдарды. Кейін айтады да, елдері барлары да бар, жалғыз жаңғы арамызда, достарымыздың арамызда бір-екеуміз ғана үйленбегенбіз деген секілді айтып жатыр. Содан кеше барып жігіттерден бөлек әйелдермен де, қыздармен де жүріп жүрген солай танысқан болатынбыз. И тос айтып жатқан кезде жаңағы қыздар айтады, сені де жылы қабылдаймыз деген сияқты айтады. Біздің ортаға да жаңағы жаңа қыздар қосылған кезде, қыздары деген кезде бірінші бізбен араласқысы келеді, бізбен сөйлесіп алғысы келеді, кейін барып достар арқылы кішкене қулық білдіріп дейді ғой, достар арқылы жігіттің көңілін табу керек деген сияқты маған ақылдарын айтып жатыр. Иә, бірден сөйлесіп әңгімеге ашылып солай болды. Сол Әділ екеуміздің таныстығымызға келетін болсақ, арадай бір ешқандай жаман нәрселер жоқ деп айта алмаймын. Негізі кішкене арасында ұрысып тұрамыз. Жігіт маған негізі осы эфирге келген кезде айтқанмын, қатты қызғаншақ балалар ұнамайды деп. Бұл кісі өте қатты қызғаншақ, өте. Солай ма? Иә, өте қатты қызғаншақ. Енді менің стористарымнан кейде ойнап жаңағы болып жатады ғой бір әңгімелер, соған ответ жазып жібереді. Енді қатты қызғаныш емес, енді тиісіп шандай, неге олай істеп жатсың, не істеп жүрсің, бұл не сторис деген сияқты. Бір мысал келтіріп кетші. Келтірмеймін деп. Неге? Жоқ, келтірмей ақ қойшы, өзің келтір, өзің айтшы. Білмеймін не деп айтатын. Ұмыт қалған ғой, сол сондай нәрселерді сұрап жатады. Айтсаңшы енді бір мысал келтіріп, естік бізде. Әділ, қандай жағдайда қызғанады екен сені? Алдында негізі Дамирмен отырған кезде екі Мадинаның ортасына отырып, қолымыздан ұстап желание ойлайын деді да. Сосын енді мен оны басқа біреу көріп, басқаша айтпасын деп сразу сторисқа түсіріп салғам ғой. Нұрсұлтан содан кейін айтады да, қалай қолын ұстап отырсың деген сияқты сторисқа ответ беріп жүрген. Сосын барлығын түсіндіріп айттым. Енді сондай кішігірім бір қызғаныштар, әңгімелер болып тұрады арамызда. Сол нәрселерді айтқан. Ал мен өзіме келетін болсақ, мен айтамын да, мен қызғаншақ қатты ұната бермеймін. Мен өзім қатты қызғаншақ емеспін десем, Әділ айтады, сен қатты жақсы көрген кезде мүмкін қызғанып кететін шығарсың дейді да. Сосын білмеймін енді, бірақ бұл кісі айтады, мен повод бермеймін дейді, ал сен повод бересің дейді. Содан сол сондай әңгімелер арамызда. Бастысы жақсы болып жатыр дейсің ғой кездесулер. Енді қызғанса демек бір іште сезім бар деген сөз, иә? Бар ғой әрине, иә. Бар ғой әрине дейді, қандай керемет. Әрине, иә. Содан кейін бір сұрақтар қойылады жаңағы қатысушылар арасынан да, жалпы Әділдің тарапынан да сұрақтар қойылады. Негізі дайынсың ба алғашқы қадамдарға? Жаңағы ең бірінші қадам ол жұптық қадам ғой.
соған дайынсың ба деген сұрақтарды бір кезескен сайын жиі қойып жатады. Мен енді неден қашамын ол әңгімеден, неге десеңіздер, осыған дейін міне бір айдан асты ғой, иә, танысып сөйлесіп жүргенімізге. Болма демес, арада ұрыс-керістер болды, бірақ соған төтеп беріп келе жатырмыз да, кішкене алдыға қадам жасауға төтеп беріп келе жатырмыз. Осының бәрі бірден жұп болғаннан кейін болса, мүмкін айырылып кетер ме едік, и қыз баласы көбінесе жаман ат болып қалады деймін да. Мен сондай қадамдардан кішкене әлі ертерек деп жүрмін. Енді жұп болуға қанша уақыт керек саған сонда? Бір ай деген меніңше кәдімгідей уақыт. Жұп болатын да уақыт кішкене андай денсаулығыма байланысты, андай даусым жаман болып соңғы эфирлерде ауырып қалған болатын. Кеше де бір температура беріп ұйқым келіп отқан кезде сұрақ қояды сол сұрақты, сосын мен иә дайынмын деп жауап бергенмін ғой. Болды онда, болды онда деп. Негізі иә, дайын секілдімін деген ойдамын. Негізі бірақ бар ғой, ондай дүниелерді қыздан сұрап істей ма Әділ? Просто менде бірінші сондай опыт қой, эфирге шығып сондайш. Бізде таныстық болып жатқанның өзінде де мысалы көп түсінбеушілік шығады. Вот. Бір дайынмын десе, о кезде уже көреміз ғой дегенім ғой. Ал егер мысалға дайын емеспін десе, жүре бересіз бе? Мысалға достарыңызбен таныстырып жатсыз, оны таныстырған кезде мысалға Мадинаны кім деп таныстырдыңыз? Менің қызым деп таныстырдыңыз ғой, иә? Сол жайлы бізде өте көп прикол болады арамызда, достарымыздың да арамызда. Сосын дос балалар да сұрайды, Мадина кім болып келеді? Енді білмеймін мен әлі, үміткермін вроде деп сөйтіп қалжыңдасып. Қызым деп айтайын десем айта алмаймын дейсіз ғой, иә? Қызым деп айтпайын десем тағы ыңғайсыз, иә? Не деп мен бұл кісінің үміткерімін, танысып қойыңыздар Мадина деп айтқанда бір түрлі, иә? Иә, таныстық үстіндеміз деп кеше айтқан болатын, бірақ арада барлығы жақсы, сөйлесіп жүрміз. Енді бұл кісі айтады да, енді қызғанышының барысы, мен айтамын ғой, мен жаңағы көп ұлдардың арасынан достарым көп деп айтамын, нежели қыздардың арасынан көрі де. Қыздардан бір екі ең жақсы құрбым бар, біреуімен жақында таныстырамын, екіншісімен де таныстырамын. Бұл кісі айтады да, мен сені жаңағы артық саған звандап, артық саған жазып, жаңағы қатты жаңағы көңіл білдіріп, жаңағы қызғаныш болмас үшін сен де өзіңнің ортаңмен таныстыр деп айтады да мені. Енді мен оған нақты ойлаймын, бір жұп болғаннан кейін мүмкін өзімнің жақын араласатын достарыммен, мектеп кезінен, бала кезінен араласқан достарыммен жұп болғаннан кейін бір таныстырамын деген ойдамын. Енді дос адамның қандай екен дос арқылы білесің дейді ғой. Бірінші Әділді біліп алғым келеді, одан кейін барып өзім де ашыла жатармын деген. Әділдің достарын көрдің, таныстың, қандай екен достары? Айта беремін бе? Достары ашық жарқын. Жаңағы достардың арасынан бір таң қалғаным, бізде осы жақта тез жүреді ғой барлығы, жұп боласың, таныстырасың, үйленесің, тез болып кетеді. Ол жерде бір достары бар екен, жаңағы бір жылдан аса уақыт кездесіп сөйлесіп жүрген. Одан кейін мен сұраймын да, енді бір жыл деген үлкен уақыт қой деймін да. Бізде ана жақта кішкене асығыс болады, көп нәрселер асықтырады, жаңағы дұрыстап қадам, дұрыс таңдау жасауымыз керек. Сендер енді қашан қадамдарым десем, қызы 3 жыл дейді, жігіті 2 жыл дейді, сөйтіп екеуі сөйлесіп отыр да. Мен айтамын да, мә, сендерге жақсы екен, бірге ақылдасып ұзақ уақыт жүреді екенсіңдер дедім да. Сосын енді бізге ондай мүмкіндік жоқ шығар, енді тезірек болады деген ойдамын барлығы. Иә, енді бұл жерде отырған адамдар тезірек шаңырақ құрып кетуге асық қой, иә? Ау, Нұрсұлтан. Әділ, қош келдің. Қазір ғана айтып келіп жатыр ғой, енді маған қызған жатыр. Бұл жерде қызғанатын ештеңкесі жоқ, тек қана қатысушылар бөлмесінде отқан едім, и және де екі Мадина бірге келіп қалды да. Мен айттым әзіл ретінде, отырыңдаршы екеулерің арасында отырып қолдарыңызды ұстап, мен желание загадать етемін дегенмін. Бұл жерде прям бір қызғанатын, реніш болатын жағдай емес. Егер де мен түсініп жатырмын да, егер де сен жұбың болып сол жерде уже қадам басқаннан кейін қаншалықты орынды әлі жұп болмай жатып қызғана, сен ойламайсың ба Мадинаны қорқытып аламын деп өйстіп? Жоқ, Нұрсұлтан, Мадина, мен Мадинаға сондай бір айтқаннан кейін Мадина бәрін түсіндіріп айтады маған. Содан кейін де өзім де түсінемін, ондай ештеңке жоқ, бәрі жақсы, иә. Енді бұл жерде Нұрсұлтанның айтып тұрған әлі жұп емессіздер, мен қолынан ұстай аламын деп тұр ғой. Жұп болғаннан кейін әңгіме басқаша болады деп. Жоқ, қанша уақытта боласыздар, уже бір айдан асып жатыр. Мадина күтуде деп қойды. Оны енді мен сізге қазір нақты айта алмаймын, өйткені бір сюрприз болсын дейін деп отқам ғой. Одан кейін Әділдің бір жақсы қырлары бар, жаңа көңіл жақсы біледі,
жаңа эфирге бір инстаграмнан жазып жетті адамдар, гүлдер бермейді саған, қашан жоқ болып кетті ғой вниманиясы деген сияқты эфирге ғана келеді деп айтады. Жоқ, сыртта гүл шоқтарын да береді, тәттілерін де береді, жаңағы сюрприз деп жатыр ғой, әзіл ретінде жаңағы қалтасынан шығарып неше түрлі нәрселерді, машинаның бардачогынан қарашы деген сияқты мен айтамын, алдын ала айтып қойса мен түсіріп алайын деймін. Жоқ, олай түсіріп алу керек деген сияқты. Иә, ол айтады, наигранно не хочу дейді да. Мен айтамын, жоқ, жоқ, қайттан жабамыз, саламыз деп сөйтсем. Күледі сосын. Әділ, ол блогерларға өте маңызды, білесіз бе? Сіз сондай бір қадамдар жасар алдында кәдімгідей телефонды қосыңыз, содан кейін Мадинаға айтыңыз. Ана машинаның бардачогын аша ғой деп, оның барлығын түсіріп алу керек міндетті түрде. Солай емес пе, Мадина? Солай, негізі солай қызығырақ қой, арамызда болған нәрсені кішкентай болса да көрсеткен қызығырақ. Әрине, ел алдындағы таныстық болып жатқаннан кейін, мысалға, сіздер қазір қолдаушыларыңыз бар, е? Мысалға, Әділ мен Мадина жұбының өзінің қолдаушылары бар, олар сіздердің инстаграм парақшаларыңызға қарап, жаңағы кіріп қарайды, не істеп жатыр екен бұл екеуі деп. Және мысалға, тосын сиретінде тәттілер беріп жатсаңыздар, алғашқы эмоция ол маңызды мысалға, е? Мадина қалай қуанады, оны екінші рет қайталап түсірген кезде эмоция ондай емес болып қалады, е? Иә, ондай емес болып қалады. Ойнату мүмкін емес ондай шынайы эмоцияларды, сондықтан сізге кеңес, не болса да әйтеуір телефонды алып түсіріп жүріңіз кез келген сәтте. Енді жай-жай үйреніп келатырмын, түсініп те келатырмын, енді келесі жолы енді түсіремін. Бұйырса, бұйырса. Түф, Мадина, енді алдында жылап оттың ғой, енді өстіп күлімсіреп отырсаң нұрсыне нұр болады деген сияқты жаңағы. Бірақ Әділдің Нұрсұлтанға қызғанғаны бір түрлі болды негізі, шыны керек. Досы, құрбысы деген сияқты, енді бірге араласасыңдар ғой негізі. Иә, Мадина, Нұрсұлтан. Иә, енді құрбы деуге келмейді ғой. Жоқ, дос, жоқ, алдында өздерің айтыңдар, құрбы дегеннен мен құрбы деп айтып жатқаным ғой сол. Негізі жаңағы жұп болмаудың себебі жаңағы тағы бір ақпаратты өзің күтіп жүрсің ғой деп ойлаймын. Бір тосын сыйдан болатын ақпаратты. Жоқ, мәселе ақпаратта емес. Одан кейін бір бірімізбен ашық сөйлесетін болдық. Көп нәрселерді бір бірімізге ашық айтатын болдық. Жалпы одан емес, мен айттым ғой, сол әңгімелер арамызда жұп болмай тұрып шыққаны дұрыс. Жұп болып айырылысқан кезде қыз баласына ауыртпашылық көп түседі деп айттым. Ал қазірден егер мен кішкене енді өзімнің көңілімді білдірдім, иә, мүмкін жұп болуға қадамдар болса мүмкін қарсы емеспін деген сияқты. Сол ақпараттың енді шығуына сендер дайындалмай шықтыңдар да, енді аяқ асты шығып кетті. Енді ақпараттың шығуына бір дайындалатын шығарсыңдар деп ойлаймын, иә, Құндыз. Қалай ойлайсың? Қандай ақпарат жайлы айтып жатсың? Білмеймін, бұл енді иә, тиіскісі келіп отыр ғой. Жалпы енді 5 маусым бойы көрмедік енді жаңағы жұптардың жоспарымен жүргенінші. Енді 6-шы маусымда жаңалық ашып қалды ма Мадина деп ойлаған едім, бірақ дегенмен де олай емес секілді. Барлығы жақсы секілді, жоспарсыз алдындағы дүние солай болған секілді. Енді қазақша сөйлейді екен, соған байланысты айтып отырғаным ғой. Жоқ, алдында орысша сөйлеймін. Орысшаға көбірек сөйлеймін, қазақ сөйлей алмаймын деді. Бүгін бірде бір орысша сөз естіген жоқпын аузынан жалпы. Үйреніп келатырық. Үйреніп келе жатыр. Әділ, тез үйреніңіз екенсің. Арамызда сөйлескен кезде, иә, орысша көбінесе сөйлейді. Мен айтам, осы соңғы жаңалықтар бойынша негізі мен өзімнің де аузымды реттеп жүрмін да, барлық сөздерімді қазақшаға, мысалы вообще деген сөздерді де көп қосамыз ғой біз. Олардың барлығын мүлдем ысырып тастауға көштім, өйткені қазақ тілін біз көбейтіп мәртебе ұстамасақ, басқа адамдар мына жақта өзінің жаңағы болып жатыр ғой, соңғы жаңалықтар білетін шығарсыз, өздерінің бизнестарын осы жақта керемет қылып дамытып алады да, кейін қазақ тілін төмен басады. Негізі ол дұрыс емес, өзіміз көтермесек басқа ешкім көтермейді. Соны арамызда всегда қазақша сөйлесіп, всегда деген қалай кетті, әрдайым, әрқашанда арамызда қазақша сөйлесуге тырысамыз. Мен кішкене айтып отырамын, былай былай айт, былай деген сияқты. Қазақшаға бұрып жатырмын толықтай дейсің ғой, Әділ, а Нұрсұлтан? Мен сұрағым келіп тұр да, былай қаншалықты орынды сенің менің Мадинамен дос болғаныма құрбы деп айтқаның? Мен бірінші айта кетейінші осы жерде, қазір жаңағы енді Құндыз бен Абылайдың айтып отқан сөздер мен түсіндім енді жалпылама. Бұл жерде Абылайға айтқым келеді, енді біз өз арамызда білеміз енді қандай оқиға болған, сырт жақта не болған. Бұл жерде өйтіп айтып оны халыққа дәлелдеудің керегі жоқ, халық оны көрмейді біз көрген затты. Сол үшін оны айтпай қояйық, қалай берсін, әркімнің шындығы өзінде. Сіздер не туралы айтып кеттіңіздер? Неге астарлап айтасыңдар осы Абылай екеуің? Мен көрермен болсам былай ойлап қалатын едім. Тағы да бір ақпарат бар, ортаға шықпай отырған, соны қатысушылар астарлап айтып жатыр екен деп ойлайды. Примерно мен ойлауым бойынша былай, алдында ақпараттар шығып кетті осы жерде. Өздерінікі шын,
үш қатушының шын емес болып қалды да, соны айтып тұр, меңдеп тұрған шығар, енді шындықты біз ғана білеміз, көрермендер көрген жоқ, естіген жоқ, оны білмейді, оны қайта-қайта қозаудың керек жоқ, абылай негізі. Мен ойымша бар ғой, Мадина қайтадан қатысушыларға бір тақырып шығарш деп айтып отыр ма деп ойлап отырмын. Өзің айтсаңшы соны, мына қатысушыларды дайындамай. Жоқ, ешқандай тақырып емес. Біз өзіміздің арамыздағы болған әңгімені айтып отырмыз. Жоқ, сен мысалы Нұрлан айтып жатыр ғой, енді төрт күн түсінген сияқтымын деп, мен өз басым түсінбедім шыны керек. Бірақ мен ол мәселе негізінде сол жері бітті ма деп ойлап жүрмін негізі. Оны біреу үшін біреу отырып не дәлел демекшісіңдер деймін де. Қойсаңдаршы, болды ғой, қалған өткен нәрсе өтті ғой. Данияр, бұл жерде мен естіген сөзден ойлап тұрғаным, то что тағы да бір ақпарат бар деген секілді айтып отыр ғой, соған келтіріп отыр. Егер сіздер бастасаңдар, аяғына дейін алып тастасаңдар, бірақ та алдында Мадина кімге Ерасылға айтқызды ғой, маған шығарып берші тақырыпты деп. Соны қайтадан қатысушыларға беріп атсың ба деп ойлап отырмын. Соны өзің неме таң қалып отырсың да, соны өзің айтасызаңшы, неме тағы да шығарғың келіп отыр. Негіз шынымен де мен бастадым ғой негізі, неқта неге жұп болмай жатыр деген бәрімізде сұрақ негізі. Өзі де айтып кетті жаңа, неге біз жұп болмай жатырмыз. Соны сен күтіп жатқан шақсың, Мадина. Қандай ақпарат? Мен жауап берсілай, түсіндіріп өткіз. Мадина негізінде андай айтады ғой, с настороженностью относится. Ондай қателік ештеңке жасап қоймайын деп. Сол үшін өзімді де, мен өзіме де ұнайды негізінде. Мені біліп аласың, бәрі дұрыс болсын андай. Бір ай жүріп, содан кейін ондай қоя салатындай болмайтындай. Вот, сол үшін бәрі біз халықтың алдындамыз мысалы, Мадина да өзіне де сөз тигізгісі келмейді. Мысалы, маған да сөз тигізгісі келмейді. Сол үшін сөйтіп асықпай жасаймыз деп. Асықпаған маған да ұнап тұр дейсіз ғой, иә? Негізі жаңа Нұрсұлтанның айта кеткен, маған қайта-қайта қарап бүйтіп меңзей береді да, мен айтып отырмын. Шыны керек, өздерің де айттыңдар ғой, құрбымыз, біз доспыз дегенде, ондай әңгіме болды емес па? Біз доспыз деді, құрбы деген жоқпыз. Құрбы құрдас деп енді әңгіме болды енді, ол мен аспаннан алып отқан жоқпын, қай кез айтып отырмын. Подруга деген сөз ба? Сонда айтып тұр ма? Жоқ, сонда сен мені қызға теңеп отырсың ба? Отырсың ба? Қазір мына жерде отырып? Жоқ, дос ретінде айтып отырмын мен. Негізі сен кәдімгідей ашуланбай ғой, кім Ерлан, негізі туған күніңмен, бүгін сенің туған күнің ғой. Рахмет. Ерлан, сенің туған күнің ба бүгін? Иә, бүгін туған күнім, бүгін 30-ға толдым. Мәссаған, 30 жасқа толып жатсың ба? Ендеше бір құттықтап жіберейік, иә, дайын болсақ. Иә, мына жерде әділет іздеп жатыр ғой, мен бір ауыз тілек айтып жіберейін. Ендеше той артынан той, тіпті туған күн бар екен студияда, жаңалы бері айтпайсың ба? Туған күнің құтты болсын, 30 жасың құтты болсын, орда бұзатын жасқа жеттің енді. Енді бір жақсы бір берік шаңырақ жетпей тұр өзіңе, өзіңнің жартыңды тауып, осы жерде сенің той тойлағаныңды көретін, кәдімгі біз куәсі болайық, иә? Дайынбыз ба, кеттік? Жайға сайық, кім тағы сөз сөйлейді? Негізі жаңа айтып жатырмын, сөзімді аяқтап біткен жоқпын. Әділ, сен қазір шынайы болып отырсың шынымен деші. Алдында бірақ жазып келгенің, сөздерің бір өзіңнен шықпаған сияқты. Шыны керек, бір өзің біреу жазып келген сияқты болып қалды да. Біреу дегенде сразу айтсаңдаршы, Мадина жазып берді деп. Барлығымыз мысалы Мадина деп отырмыз ғой, неге ашығын айтпайсыңдар? Жоқ, Мадина ғана жазып білмейді ғой, әділде жазылады ғой. Интернет бар деген сияқты. Жоқ, әділ жазбаған көрініп тұр ғой, Мадинаның әділге жазып берген айдан анық. Жазса жазылды, Мадинаның сөздері. Енді өздері шешіп алады да, кім жазған бұл сұрақты. Айтқым келеді да, қайдан біліп отырады осы қыз барлығын, әрқашанда. Жаңыл ханның әңгімесін, мен әңгімем деген Мадинаның кімге көшті, или бәрін зерттеп жүрсің ба? Сендер көресіңдер, алдағы уақытта оның барлығы ашылады. Айтпа, өзің артың ашылып қалмасын, иә? Жоқ, сенің нәрсең ашылады ғой. Иә, менен кешірім сұрайтын боласыз. Менен кешірім сұрайтын болады, тосыңдар. Алдында жылаған кезде мен емес, жылаған сен ғой. Осы қатушылар айтып отқан дүниелеріңіздің барлығы негізі дәлелденбеген заттар ғой, иә, нақты мысалға. Мадина расымен де сондай жаңағы Ерасылға барып ондай әңгіме айтты ма, айтқан жоқ па, біз оны ақыры білмей кеттік мысалға. Мадина айтқан жоқпын дейді, Ерасыл айтады айтты дейді. Кім біледі енді оны? Қазір нақты дәлелденген ақиқат ретінде біз оны да айта алмаймыз, солай емес па, Ғаркен? Иә, қайырлы күн бәріңізге. Негізі мен қазір бір екі сөз өткендегі жағдайға байланысты айтып кеткім келеді, және тұрып айтқым келеді.
негізі өткен жолы бүкіл халықтың алдында ерсі өте өзімнің табиғатыма ерсі қылық көрсеткен болатынмын. Және ол үшін халықтан кешірім сұраймын. Және де жаңа айтады ғой, қазақтанда да әдемі бір мақал бар. Үлкен кісі тұрғанда кіші сөйлегеннен без деп, анасына бір талап қойғаным артық болған шығар деп ойлаймын. Енді ойландым жақсылап. Анасынан кешірім сұрағым келеді. Және де мен енді себептің барлық жаңа қызғаныштан болды, жаңағы өтірік әңгімелерден болды. Енді қасында қызғанатында ер азамат болғаннан кейін мен бір түсінесің деп ойлаймын. Және қыз ретінде мен сені түсінем, сен мені түсін деген сияқты. Және де біздің өміріміз тәтті, біз бақыттымыз. Саған да осындай жақсы ер азаматты тілеймін. Және де сенің де өмірің біздікі сияқты тәтті болсын деп тәттілерімді алып келдім. Үйде анаңмен отырып шай ішерсің. Сен ағыркен ақты қазір Мадинаның анасынан кешірім сұрап жатсың. Иә, әрине, анасының үлкен кісі болғаннан кейін, үлкен кісімен сөз таластырып, үлкен кісіге қатты бір ауыр пікірлер айтпай қояйын деп, және менің де анам бар деген сияқты. Өте дұрыс, өте дұрыс. Көрдіңіздер ме, құрметті көрермен? Мен мысалға дәл сол күні ағыркені күштеп, сен қазір кешірім сұра анасынан деп айтсам, ол шын көңілден шығатын, шыққан кешірім болмайтын еді, иә? Ал дәл қазір ағырке біраз күн ойланып, кәдімгі жүрегінен кешірім сұрап отыр. Меніңше міне осы кешірім сұрау өте орынды. Иә. Yeah. Қошемет деп қойсақ та болады. Иә, yeah, шын көңілден кешірім сұрап отыр ғой. Иә, yeah, тағы да шын көңілден бір сөзін айтып қалды да, саған да Ерасыл сияқты керемет ер азамат жолықтыр деп. Сол кезде меңзеген енді әділ ондай емес дегенге келтіріп тұрсың ба? Мен ештеңе келтірген жоқ, мен айтып жатырмын, біздің өміріміз тәтті, біз бақыттымыз, және саған да сол бақытты, сол тәтті өмірді тілеймін деп шыншылықпен айтып жатырмын. Әділмен бақытты бол деп айтып кетпедім деген ғой. Енді ұсыныс жасаған жоқ қой, егер жұбы болса мен айтар едім. Не болды, Камила, не болды? Не болып қалды? Давлениесі көтеріліп отыр. Кейде осындай бар енді, ашуланып айғайлап кетіп өзімен өзі. Жоқ, негізі егер әділмен Мадина жұп болып жатса, мен айтар едім, және осы жұбыңмен бақытты бол. Енді қазір ешкім емес қой бір-біріне. Жалпы деген ой ағырке. Жалпы. Сен қызым шақырып отырсайшы, сен бірінші қасың. Қазір жарнама болсын, келеді. Енді шынымен де жұп болмағаннан кейін солай айтып жатқан шығар. Қазір азамат жолықсын сенің ойыңдағындай деп айтқан. Ту ағырке енді сонда да бір айтқан кезде бір тістенбей бір сөз дегенді дұрысынан таңдау керек қой, әйтпесем көрдің бе қандай ой қалыптасып кетіп жатыр. Нұрлан сияқтылардан. Иә, басқа да көрермендер ол ой қалыптасуы мүмкін. Камила, не болды саған? Мына жақта тиісті ғой деймін ұлдар, иә, өйткені атып тұрды орнынан, көріндің ба, камераға көрінбеді ме білмеймін, дәл сол сәтте ағырке кадрда болған сияқты. Камила қазір көзіне жас алып отыр, не болғанын жарнамадан кейін анықтаймыз. Құрметті көрермен, жарнамаға дейін ағырке Мадинаның мамасынан кешірім сұрады, иә, үлкен кісіден мен кешірім сұрағаным орынды болатын шығар деп, және шын жүректен, шын ниетпен шыққан кешірім болды, жарайсың ағырке. Сонымен қатар Камила жылап қалған болатын. Айтып бересіздер ме не үшін жылағандарыңызды? Камила айтқысы келмейді, бірақ оған нақты Ақанайдың қатысы бар, иә. Не болды, Ақанай, неге жылатып жүрсің? Жоқ, жылатып жүрсің деген кезде просто жаңа кішкене артық бір аузынан сөз шығып кетті да. Бірақ басынан әңгіме басталған кезде андай болып тесе береді да маған. Сенде Елнарамен андай, сенде Елнарамен андай, сендер екеуің өтірік бүйттіңдер, сөйттік бүйттіңдер деген сияқты. Ондай сөздер мен жыныма тиіп кетті да. Мен сосын айттым, сен бізді көре алмайсың дедім. Сосын тағы бір бәле деді да, мен аузымнан бір артық болған сөз шығып кетті, соған жыла қалдым. Камила, сөйлеп отырсың ғой, микрофонды алшы. Мен вообще Елнара туралы айтқан жоқпын. Өтірік придумать етеді, сам всегда тиісіп отырады. Мен ештеңе деп айтқан жоқпын, Элинара туралы екеулерін көре алмайтындай, наоборот, сендерге бақыт тілеп отырған адаммын. Ақанай, бір ауыр сөз айтып жібердім дедің ғой, иә, не сөз ол? Микрофонсыз сөйлемеңіздер. Кәдімгідей бір боқтық сөз шығып кетті аузымнан ашу үстінде. Енді дәл солай боқтап жіберетіндей әңгіме болды ма орталарыңызда? Иә, сондай әңгіме болды. Өйткені каждый раз бір бөле болған кезде мен екеуің шындығыңды білем, анау мынау Лара екеуің болған кезде шындығын білем деп айта береді да. Сол үшін әңгіме бастады, сенбесеңіз Жаңыл ханнан сұраңыз. Сондай бұл Жаңыл хан отты ғой жанымызда. Мен сол үшін Жаңыл хан, өзің әдемілеп айтып берші, өйткені түсініксіз екеуінің әңгімесі мүлдем. Негізінде иә, сондай бір әңгіме. Негізі Камила бастаған болатын, типа жаңағы
Дәл ақын айты отқан сақты ғой, бірақ ақын ай бұл айты да оған, типі, кісі бізді көр алмайсын, сен ешкімі де керек емесін, деп сосын соңында боқтық сөз айтшы берді. Сол сөзді Камила көтер алмай қалып отыр. Неге үйтіп айттың ақын? Ешкімге керек емесін деген сөзді көтер алмай қалып отыр. Сен қазірас айта берген нервыма тет, қазірас қалжымен қабылдай бердім, хотя осы айттым, Камила болды. Басында біраз айттым, тоқтамады, аузынан шығып кетті. Өйткені мен қаламаймын, бүйтіп қазірас бір адам сөйтіп айтады, потом басқалар солай ойлайды да. Мен мынаяқта бір айтқысы келіп тұрған, мен Елнарамен бұл бағдарламаға келісіп келіп алғандай болып тұрмын. И каждый раз сонымен бетіме басқысы келеді да, соны айтамын, отыра шығасың ба, до конца айт шығып. Еще потом маған айтасың, мен сені артында ашып беремін, ашсаң аша бер, любой зат қойып беремін. Сен артында ашамын деп ештеңе айтқан жоқпын. Бір нәрсе айтылды, и сен соған қатты нетіп кеттің де, заланып кеттің де, мен саған айттым, ешқандай Эльнара туралы бір нәрсе айтылған жоқ, Лара деп. Жарайды, сондай босап, будь добра, менің өміріме араласпай, өз өмірін жөндеп сөйлеймін. Мен саған, сен маған бір қатты бір нәрсе айтпай, өзі бастады, сосын мен айттым, сенің артың ашылады ғой по-любому, кімнің шындығы екенін айтылады ғой деп тұрған айттым. Бірінші бастап тескен негізінде ақанай болған. Негізі Жаңылхан айтып тұр ғой енді қалай болған негізі, бірақ мен саған айтқам, Камила, мен қазір аузым ашылса, сен жылап қаласың дедім. Сен жылап бір-бірлерің жындарың айтып төй беріңдер, бірақ бұл жерде жаңа шындық емес деп отырсыңдар ғой. Нақты сол кездегі мен сұрақ қоя алмай кеткенде Лара мен Камилаға қатысты. Сол тақырыпты, сол әңгімені сен кімнен естідің, нақты Ларадан ба әлде басқа адамнан ба? Нақты Ларадан. Мен білемін ол нәрсені. Прям точно Ларадан, иә? Мен ол нәрсені білемін, иә. Білемін сен немеге мен деп отырғаныңды, бірақ ол точно Лара. Мен есімін деп басқа бір адамды айтатындай. Сіздер өзара сөйлесіп отқан жоқсыздар ғой? Сіздер ел алдында отырсыздар ғой? Не туралы әңгіме айтып жатсыздар? Жоқ, өзің аузынан шығып отты ғой. Айтсаңшы. Соны айтып отқан ба, өзің сұрағын өзіне қойып беріп отырмын. Нені меңзеп отырғаныңды білемін дегенге қарағанда жасырғандарың болып тұр ғой. Мен мысалы ештеңе білмеймін. Просто сұрағына айтқан сөздерге сұрақ қойдым. Бағана Жаңылхан отырған кезде сол тема қозғалды да, Лара екеуміздің. Сосын мен айттым, ой, ақынайдың арты по-любому ашылады ғой, менен кешірім сұрайсың ғой деп айттым. Сөйтіп айтылды, сол нәрсе болды ғой, иә. Потом ол маған қатты кетіп қалды сол нәрсесіне, ызаландым. Мен сен маған жала жауып отырсың, ана мынау деп. И сол кезде Жаңылхан айтылғаны, осы адамдардың арасынан барлығы естіп отыр, саған Лара емес, басқа адам айтты деп. Соны қазір кім Нұрлан астарлап айтып отыр ғой, саған Лара емес, мүмкін басқа адам айтқан шығар деп. И мен соны меңзеп, я, мен сені түсініп отырмын, кімді айтып отырғаның деп. Енді мына мысалдың мысалы толықтай қалай, мен қазір еркек алаңға тұрамын да, мен сені қазір артында ашып жіберемін, анау мынау деп айтсам, бұл да ашуланады. Жоқ, мен сені артында ашып жіберемін деп айтып отыр да маған. Камила ханым мына бұрмалап жатыр, мен оған артында ашып жіберемін деп айтылған жоқ қой. Ең басында біз Жаңылхан екеуміздің темамыз болып отыр, Лара мен кімнің темасы болып отырды да, содан кейін кім мен айттым, кім маған Лара айтты деп айттым. Сен Ларадан естіген жоқсың. Ол басқа біреуден естідім деді. Лара, мен айттым, қандай шындық болса да менен ақандай кешірім сұрайды дедім. Бұл соған жынданды да, маған өте қатты ауыр сөз айтып жіберді. Қазір мен кім, Камила, нақты білеміз, сен өтірікші екеніңді. Мен өтірікші ма? Сен ол әңгімені, сен менен кешірім сұрайсың, ақандай, маған олайынан өтірік жала жауының қажеті жоқ. Онда Нұрлан, давай Абасын, неге сен олай астарлап сұрақ қойдың? Сендер қырылып жатқан кезде Жаңылхан, сол жерде мен отырдым ба, отырмадым ба? Тұрған жоқсың. Неге маған ондайға сұрақ қойсың? Сен просто айтқан. Онда сен осы алдындағы тақырыптан бәрін ойлана келе. Сен көп нәрсені біліп тұрсың ғой онда, иә? Алдындағы сендердің қырылыстарыңды ойлана келе, екеуің де мойындамай кеттің ғой. Менде просто сұрақ қалып кетті сол кезде. Ол нәрсе ашылады. Не ашылады? Ақанай менен кешірім сұрайды. Қазір соны, қазір соны. Ақанай менен кешірім сұрайды. Осы Ақанайдың осы темасы болғанда қатты заланып кетеді. Неге сен сондайсың? Да потому что сен өтірік жала жабасың. И сенің арқаңда невиновный адам осы жақта өтірікші болып қалды. Сен менен кешірім сұрайды. Сенің арқаңда шығып кетті Лара. Ол нәрсе ашылады. Сенің арқаңда шығып кетті, понимаешь? Потому что сен өтірікшісің. Потому что сен оны жала жаптың. И сен одан Ларадан естіген жоқсың. Сен оны Лаурадан естідің. Құмашы. Сен оны Лаурадан естідің. Айтшы Жаңылхан, Лаура айт или сен. Шындығыңды айтыңдар осы жақта. Давай айтсын. Ойбой, тек барлықтарыңыздың бір білмеймін. Мына жерде бір ақпарат бар. Кем дегенде 5 адам біледі. Білмейтін мен ғана болып тұрған сияқты. Лаурадан естідің, демек Лаура біледі. Ортада Әділ мен Мадина отырған еді, иә? Ұмытып кетпесеңіздер. Енді кездесулер барлығы жақсы деп жатыр. Достарыммен де таныстырып жатыр екен Әділ. Бұйырса Мадинаның да құрбыларымен танысатын шығарсыз. Таныстық жалғасады ғой, Мадина, иә? Таныстық жалғасады. Құрметті көрермен, ортада енді қатысушыларымыздың біразы жасырған ақпараттары бар сияқты. Оны анықтау үшін маған редакцияның да көмегі керек. Бұйырса анықтаймыз, дүйсенбі күні Камила мен Ақанай не әңгіме жайлы, не ақпарат жайлы айтып жатыр екен. Анықтайтын боламыз бұйырса. Дүйсенбі күні 15:00-ден ТК арнасында жолыққанша сау болыңыздар, бір болайық.